Ол ән шырқағанда бірде мұңға батып, бірде көңілденіп, енді бірде рухыңыз асқақтайды. Отырарды тойғылып, Сарыарқа мен Астананы әнге қосып, өмірін бағым деп санаған жан. Армағайын, біз бүгінгі бағдарламада Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Бағдат Самединованың жүрек сөзін тыңдаймыз. Қалай, денсаулығыңыз қалай апай? Жақсы, бәрі жақсы. Өткенде сіз ауырып, Түркияға барып ем алып келді, ота жасалды деп естідік, қателеспесем. Бәрі жақсы қазір. Болды. Ота жасалды ма, қандай ота жасалды? Жалпы енді айып етпесеңіз, түсіндірсеңіз, айтып берсеңіз. Жоқ, енді ол қазір сау адам жоқ өзі. Сондықтан сондай болды. Бардым, емделдім, қазір барып тексеріліп келдім, бәрім дұрыс. Қазір бәрі жақсы. Жағдайым жақсы. Қазір қадағаланып тұратын шығар сенді қарап. Иә. Енді әрине, жасың келген сайын өзі бәрі кете береді екен ғой шетінен. Қазір жақсы. Бірақ қазір әлеуметтік желі бар. Содан біз бүкіл жаңалықтарды, ақпараттарды біліп отырамыз. Сол кезде сіз моральдықта, материалдықта көмек көрсеткен сізге жандар болды. Жалпы өзіңіз саралаған шығарсыз. Сізді сынаушылар көп болды ма, жоқ әлде досыңыз көп болды ма сол кезде? Мен Инстаграмға онша қарамаймын. Сынаған адам сынап жататын шығар. Менің көп елге анау-мынау ішкі дүниемді, болмаса іште болып жатқан дүниелерді мен аса жайып салмаймын. Өте сирек оның кімге керегі бар деп ойлаймын. Менің өмірім ол өз өмірім, маған ғана керек. Достарым бар екен, мен соны сезіндім, бәріне үлкен рахмет. Біреу сол ана жақтан шақырып, менің досым Гүлнар деген досым бар, сол Түркияда жатып, саған ол жақта емделме, осында Астанада операцияға дайындалып жатқан. Жоқ болмайды деп өзі билет алып, мен қоймай шақырып алды сонда. Өте дұрыс болды, қазір жақсы. Достарымның айналамда жақсы достарым бар екеніне көзім жетті. Сондықтан рахмет, үлкен рахмет достарыма. Оның ішінде Роза бар, Майра бар, Светалар бар. Димаштың қарақатым бар. Иә, өзі сондай айналамыздағы нелеріміз көмектесті, рас. Өзімнің жұмыс орнымда әйтеуір жағдайымды жасап, барып келуіме ешқандай кедергі болмасын деп бәріне үлкен рахметімді айтамын. Қазір енді жақсы жағдайым. Құдайға шүкір, әйтеуір бәрі оңалады деп ойлаймын. Ел алдында жүрген адамсыз. Менің денсаулығым, менің өмірім ешкімге қызық емес дегенге мен келіспеймін. Өйткені сіздерді көріп отыратын оқырман, қазақ елі, тыңдарман бар да, сіздердің өмірлеріңізде, өнерлеріңізде елге керек және қызық. Сол үшін ғой мен жаңа сіздің жаңағы денсаулығыңызға алаңдап жатқан оқырмандар болғаннан кейін сұрап жатқаным. Рахмет бәріне. Көрермендеріме де рахмет. Мына өмірге де рахмет. Айтып атады ғой, Аллаға шүкір деп. Сол елдің пейілінің, көңілінің арқасы шығар деймін мен осы. Оңалып жатқаным. Алла денсаулық берсе, бәрі жақсы болады деп ойлаймын.
Өнер жолында әйел адамға қиын дейді. Осы қаншалық тұрасыз? Қиын ба? Әрине қиын. Әйел адам үйге қарау керек, балаға қарау керек. Барлық ағайын туыс бәрі саған қарап отырады ғой. Сол үйдің иесі болғандықтан. Сондықтан соның бәрін игеруің керек. Кәдімгі бір мемлекет деп айтады ғой, семья. Отбасы деген ол бір мемлекет. Соның бәрін басқарып отыру өзіңе байланысты. Сондықтан әрине қиын. Ал енді ол туған туыс, айналаң, бала шағаң, үй, оған бәріне қарау керек қой. Соның ортасында сен творчествомен айналысуың керек. Шығармашылық деген сен өз әніңді таба аласың ба, ала алмайсың ба? Кейбіреулер бар, мысалы, өз әнін осы шығармашылығының аяғына дейін таба алмай кеткендер бар. Одан ренжиді, мені бағаламайды деген сияқты. Сол ең бағаның кереметі өз әніңді табу. Ол үшін көп әрекет жасау керек, жұмыс істеу керек, ешқашан талмау керек, шаршамау керек, бүткіл шақырған жерден қалмау керек деген сияқты ғой. Сөйтіп жүріп әйтеуір менде енді Құдайға шүкір оркестрде жұмыс істедім. Анау мынау емес. Нұрғиса Тілендиевтің қарамағында отырар сазында 10 жылдай ағаның жанында болдым. Ағаның тәрбиесін көрдім. Оған дейін де Қазақ концертінде енді талай жыл жұмыс істедім ғой енді. Кезінде Рабиға апам болған, Рабиға Есімжанова деген халық әртісі шәкіртім деп. Енді әйтеуір атың шыға бастағанда дауысыма аңқып тұрды ол кезде. Бәрі де шәкірт қылғысы келетін, бәрі де жақындасқысы келетін. Сондай ғой енді. Бірақ апам қасына алып жүрді, ылғи да. Бір екі жылдай апам жанында жүрдім. Ең бірінші Қазақ концертке босағасын аттағанда. Содан енді Бағланова болды бізде. Ол кісі де кейбір кемшіліктерімді, кейбір жақсы қасиеттерімді, жақсы сахнадағы әрекеттерімді айтып, ылғи да ескертіп сөйтіп отыратын Бағланованың өзі. Енді бізде істеді ғой, бір мекемеде жұмыс істегеніме өзім бақыттымын деп ойлаймын. Одан кейін сөйтіп жүрген кезде біз гастрольдік сапарменен облыстардың бәріне шығып тұрамыз ғой. Сол гастрольдік сапарлардың бірінде Алтынбек Қоразбаев біздің филармонияның бастығы болды ғой. Сол кезде ылғи да біздің концертке қай районға барсақ сол артымыздан біраз жүрді. Сонда мен өз елімді айтқанымды көріп енді риза болғаны шығар енді. Нұрағаға келіп айтыпты осылай. Сіздің әніңізді керемет осылай орындайды. Өзім бірнеше рет көрдім деп. Ұяңдық қой сол. Бізді ауылда тәрбиелеген біз үлкен кісіге аса жармаса бермейміз. Сондай бәрін бізді солай үйреткен ғой енді. Ұят болады. Ия, ұят болады. Көрінген адамға бұл жаңағыдай не жасауға болмай. Мен әжемнің қолында тәрбиелендім ғой. Әжемді білесіңдер ғой енді. Қатты сөйлеуге болмайды. Үлкен кісілердің алдында қатты күлуге болмайды. Болмаса жөніңмен жүр жаңағыдай. Ақылды болуға тырыс деген сияқты. Артық сөзді көп жерде айта берме деген сияқты. Енді әжемнің тәрбиесі мен. Сол тәрбиенің несінен мен ағаға көп жолы қалмай кеттім. Үйіне звондап тұр деп телефонын берді, бірақ звондауға ұяламын. Сонымен мен біраз ара үзіліп қалды. 90-шы жылдары неге барғам? Моңғол қазақтары, жаңағы диаспорасы жазушылар одағы бар екен, олар да солардың төрағасы. Жаңағы газеттен оқымай ма? Мен қалаған дерін жақсы көремін. Осы әсіресе мына шетелге кеткен біздің қазақтың қалған дері, соны зерттегім келеді, айтқым келеді деген сияқты әңгімелер болған болу керек. Сол жөнінен жаңағы ол кісілер Моңғолияма мені шақыртып алды. Шақырып алғанда сол ылғи қалған дерін іздедім ғой, іздедім. Ноталарын алдым, радиоға барып записьтерін алдым. Сол бойынша бірнеше ән жазған болатын. Кассетада сол әндерді аға қатты ұнатты. Соның ішінде «Ай қараңғы таң жарық» деген
Тағы да әндер айттым, бірақ енді сол ағаға қатты ұнады. Соны оркестрге түсірді. Соны оркестрге шақырды мені қысқасы. Сонда өз елімді айтып көрші деді оркестрмен. Ол кезде мен тоналисіме түсірді. Нұрғали ағаның оркестрі қысады ғой. Алғашқы орындаушысы Нұрғали аға. Нұрғали Нүсіпжанов. Я сол кісінің несіменен оркестровкасымен мен айтып шықтым. Сонан кейін сен неге басқаша айтасың деп сөйтті. Аға, білмеймін мен осы үйреніп қаппын осылайға деп. Соны аға маған қайтадан оркестровка жасады. Ана айтқан кезде өз елім менің дей салмайсың, өз елім менің деп бүйтіп акцент жасайды екен де. Сол оның кейін тағы бір жерлерінде сондай ұнады ағаға. Содан кейін ғой оркестровканы қайта жасады. Оркестрдің сүйемелдеуінде осы Угаяй, Кенен атам, өз елім әсіресе, жаңағыдай қараңғы, ағаның көп деген бір 22, бір 7-8 жылдың ішінде маған 22 ән жасады оркестрге. Мен енді соған бақыттым деп ойлаймын. Қиындығы мен қызығы қатар жүретін өнер саласында өзіңіздің оқырмандарыңыз бар әншісіз. Енді сізді көрген кезде көп өлеңдер есімізге түседі, әсіресе отырардағы той. Енді біздің көрермендерге де бір ән шырқап жібермейсіз бе? Қолқа салсақ. Әдемі дауысыңызбен, жанды дауысыңызбен. Ауылым Маккемердің жағасында, Алтылдың мен бәйшешегі арасында. Шапқа мен жана пайлап кер жайдақпен, Бекежан өрең жетпей ау қаласың ба? Ахау, гүліміз, гүліміз, жарқырасын нұрыңыз. Жарқырап нұрыңыз, жабықпай күліңіз, асылса тереке малтын көйлек киген меруеттен түймең, осы отырған қыздары құрметтеп бас иген. Гәккугай, гәккугай, гәккуіңе бір салшай. Төмен айтып қойыппын. Төмен болып қалды ғой. Керемет дауыс, әдемі айттыңыз. Жалпы қазір сахнадан көп көрінбейсіз, әлде жарнамаз болып жатыр ма, себебі неде? Енді қазір көбіне сол Инстаграмнан шығатын болды ғой. Әншілердің көбін сол Инстаграмнан табамыз. Ал енді мен онша шыға бермейім. Керекті кезде бір жақсы информациялар болса, соны жариялағым келеді. Ал енді қайта-қайта осы. Жасын келгенде жастармен жағаласып бейтіп, әр нәрсені ішкеніңді, жегеніңді, болмаса кейгеніңді көрсетіп жатқан қалмынша ұнатпайым. Біз енді ескі тәрбиенің адамымыз ғой, сондықтан әр нәрсе өзіне, өзіңе ұнайтын, өзіңе жақсы деген нәрселерді ғана жариялап отырамын, болды. Қазір өнер ордасында сабақ бересіз өзіңіз. Жалпы ауыз толтырып айтатындай елде жүрген, ел алдында жүрген талапкерлеріңіз бар ма, шәкірттеріңіз? Ал енді мен оқыған, мен жаңа сабақ беретін жерде мен заведующий кафедра болдым, кафедра меңгерушісі. Менің қолымда, біздің кафедрада жаңа Димаш тәрбиеленді. Енді Димаш менің қарамағымда болды, Дима қалайды, мен класымда болды, бірақ енді шынды айтайын, Димаш ешқашан дайындалған емес менде, бірақ менің класымда болды, ылғида гастроль, ылғида мұнандай, сондай шыққан кез болды ғой, мұнау Әйім Сингер, Қытайдағы, сол шыққан кезде болды, кімді Димашты ұстай алмайтынбыз. Андасында айтыр, бізге үлкен іс-шаралар болған кезде шақырамыз, болмаса, сондай талантты өнер адам бізде болғанына өзіміз мәз, біз қуаныштымыз. Әрине, біздің университеттің атына Димаштай талант иесінің бізде оқығанына бәрімізде мәз, біз қуанамыз. Жалпы біз ғана емес, қазақ ел. Әлемге қазақ тілменен, қазақтың әндерін
насихаттап жатқан, халықтың әндерін насихаттап жатқан Димашқа алғысымыз шексіз. Сол одан кейін менің жақсы-жақсы шәкірттерім бар. Біреуі осы Алматыда жүр қазір, Әділет деген, Әділбаев. Бірақ өнерден тастағысы келіп жүр, өте бір сондай сезіммен айтатын бала. Одан кейін менде Ақбота құсына дейін деген осы жақында ғана дарын сыйлығын алды. Өзі 2 жыл болды біткеніне. Филармонияға орналасқан. Сол филармониядан оны сұныпты. Расында жақсы әнші. Бізде өте жақсы әншілер өте көп. Енді сізді зерттеу барысында мен бір сұхбатыңызда байқадым, 16 жыл отасқан отағасымен ажырасыпсыз, бірақ кешіре алмадым деп. Сіз қазір қалай? Кешірілді ме? Жүректегі сыз кетті ме қазір? Енді кетеді ғой. Қанша жыл болды уже? Енді осы бір концертте шығып жүріп қызғанған деген жақсы емес қой енді. Сол қызғаныш, жаңа бір-бірімізді түсінбеушілік. Сонан кейін кейбіреудің де әсері болған шығар. Енді болды, өтті, кетті ғой ол. Бірақ енді кейін келіп өзі кешірім сұрады. Кешірдіңіз ғой? Кешіремін ғой, енді не істеймін? Екі бала бұрын хабарластырмайтынмын, қазір енді өздері хабарласып тұрады. Оларға да сол әкенің орны бөлек шығар. Басында енді мен ашуменен жоламайсыңдар деген ғой. Енді қазір хабарласып тұрады, немерелерімен де хабарласып тұрады. Бірақ мен кінәменен, кешіріммені деді. Ол қыздарым әкеп үйде, біздің үйде қайттан дастархан жасап кәдімгідей. Мен ризам, туысқандары да әйтеуір андасында. Сұрап жатқаным, қазір мына психологтарға жүгінетін заман болды ғой. Енді көп аурудың бастамасы психосоматикадан деп жатады. Жалпы сол кешірдіңіз ба деп сұрап жатқаным, осы қазіргі сырқатыңызға байланысты емес па дегенім ғой. Әрине, ондайлардың бәрі бар ғой. Күніге сахнаға шығасың, оның өзі жай ғана әшейін бүйтіп шыға салмайсың ғой. Оның өзінде қаншама жүрегіңнен өтеді. Жаныңменен берілесің ана. Сол болмай қалып, бір жер өзіңе ұнамай қалып атса, қандай іштей түнімен ұйықтамай шығатын кездеріміз болады. Мысалы, оның да әсері болды. Мысалы, гастрольдік сапарда жүреміз. Қазақшылық қой сол. Ешнәрсеге қарамайды, сен әнге шығайын деп тұрсың ау. Шықпай үйде сен дұрыс демалуың керек па? Керек емес па? Оған қарамайды ғой мысалы. Жалпы қазақтың күйеулері сондай ғой өзі. Иә, ешнәрсеге қарамайды, сен тура ешек сияқты сен жұмыс істей беруің керек. Сен бәріне жағуың керек, өзіне де жағуың керек. Балаға да, үйге де, басқаға да, туған туысына да бәріне жағуың керек. Қазақ біздің менталитет сондай. Ол да соны жасады. Сондықтан солай болады. Ал енді оның бәрі біздің денсаулыққа әсер етеді. Онсыз да қазірдің өзінде де мысалы түрлі жағдайлар болады. Бірде болмай қалады. Оған күнімен, түнімен жаңағы қатты алаңдайсың. Переживать етесің дегенде не деуші. Иә, көпке топырақ шашпаймыз, бірақ дегенмен де барлық еркектер емес, қазақтың ер азаматтары да бар, неше түрлі әйелді аялап отқан. Дегенмен де сіз сахнада жүргенде сол қызғанды ма? Жоқ әлде мүмкін қызғанды жарқылдап, жайнап жүргеннен кейін менің жүрген жерім бәрі күлкі осы. Бәріне әзілімді айтып. Қызғанды жақсы көреді деген сөз. Мүмкін, кім біледі. Енді қазір кішкене өкінетіндігін айтты. Өкінішіңіз бар ма? Мен жоқ, өкінбеймін оған. Егер де мен онымен жүрсем, әлі күнге дейін сол қалпында болатын едім. Мен жұмыс істеткізбейтін еді. Сондықтан мен ешқандай өкінішім жоқ. Мен екі балам бар, екі қызым. Соларды тәрбиеледім, соларға жоғары білім бердім. Қазір жақсы жерде жұмыс істейді. Мысалы, кіші қызым Марал 24 кезетте. Журналист қой екеуі? Екеуі де журналист. Біреуі тарих факультетін бітірді, екеуі де магистратураны бітірді. Екеуі де әйтеуір сыйлы. Орындары бар. Орындары бар өздерінің. Жалпы әнші болмағанда кім болатын едіңіз? Мұғалім болатын едім. Мен жақсы тәрбиелеймін. Журналист емес, мен журналистке тіл байлығым аса. Керемет емес мен, бірақ сол
тіл байлығын аса жақсы болмағаннан кейін мен Казгуге филфакқа барып түстім ғой. Сол филфакты бітірдім. Бірақ адамның өзіне береді екен ғой, жанына, жүрегіне, жанына береді екен өзінің туған кезде. Мен былай енді сөздің қадірін білем, поэзияны жақсы білем, прозаны жақсы білем. Көп кітап оқыдым. Бірақ мен солай жақсы сөйлей алмайтын сияқтымын да. Жалпы өзіңіздің алдағы уақыттағы арманыңыз бен өмірлік ұстанымыңызды бөлсеңіз біздің көрермендерге. Өмірлік ұстанымым мен, менің адалдық, шыншылдық. Тек менің арманым мен елге көріну бір нәрсе деген сияқты үкіметтің алдында бүйтіп не алу емес, мен жақсы әнім тапсам екен деп ойладым. Жақсы әндерім өте көп. Құдайға шүкір. Мен мысалы қалаған әндерінен жақсы көремін. Көп әндер айттым мен. Біз армандадық, сон мен Жамал Омарованы қатты жақсы көретінмін. Ол кісіні мен көрген емеспін. Бірақ әнін тыңдап өстік. Бағланованы қатты жақсы көремін. Төлегенованың қарапайымдылығын, мінезінің бір жайдарлығын соны жақсы көремін. Ал енді Бағлановаға келгенде енді өзіңді жинап аласың ғой осылай. Ешбір артық сөз түгіл. Сен әнді жаман айтуға ол кісі отырған кезде барыңды саласың тура. Сондай жақсы адамдардың жанында көп болдым мен. Үлгі тұтатын адамдарыңыз өте көп екен. Біздің хабар соңында дәстүрлі сауалымыз бар. Осы көрермендерімізбен, жүрек сөзіңізбен бөліссеңіз. Мен бізді көтеріп осылай ел алдында жүруімізге көрерменімнің көп қатысы бар ғой. Жүрегім елім аман болса екен дейін. Бәрінен де мынау сыртта болып атқан небір қиын уақиғалар болып жатыр ғой енді. Табиғаттың да зілзаласы болып атыр. Болмаса ел бір-біріне осы ақылды болып кетті ғой барлығы қазір. Демократия дегеннен кейін көп бос сөзге орын беріп жатырмыз. Еліміз ақылды болса екен. Біздің жалпы қазақ елі өте данышпан халық. Ешбір елде жоқ қонақ жайлығы мен, ақылдылығы мен, даналығы мен. Елдің бүткіл қай жерге барсам да мен қазағымды ең жоғарғы сатыға қоярам. Себебі ең дана халық, ақылды халық қай жағынан болсын қазақ халқы. Сондықтан елім аман болса екен деймін. Біздің жерде тыныштық болса екен. Жастарымыз білімді болса екен. Көрінген жерге ұрына бермесе екен деймін. Өзімнің балаларымды оқып жатқан шәкірттеріме қазақтың халық әндерін, болмаса халық қазақ музыкасын былай тереңдегі зерттеуге бейім болыңдар, шетелдікінің қажеті жоқ бізге. Шетелдің мүмкін методикасын үйренуге болатын шығар. Ал енді біздің халықтың музыкасына, халықтың жаңағындай әдет құрпына көңіл бөлімдер деп ылғи да түсіндіріп жатам. Сондай. Керемет айтқаныңыз келсін. Бағдат апай, жалпы осындай тығыз уақытыңызды бөліп біздің көрермендерге сұхбат бергеніңізге көп-көп рахмет сізге. Алдағы уақытта сіздің 70 жас мерейтойыңызда жүздесуді жақсысын алу. Аумин. Шығармашылық табыстар тілеймін. Иә, рахмет. Құрметті көрермендер, мен өздеріңізбен келесі жексенбіде қауышамын. Амандықта жүздесейік. Бағдат Семединова, әнші, 1954 жылы 5 ақпанда Мерке ауданы Ақарал ауылында дүниеге келген. 1973-1975 жылдары Республикалық эстрада өнер студиясын артист мамандығы бойынша бітірген. 1986-1992 жылдары Әл-Фараби атындағы Қазақ мемлекеттік университеті филология мамандығын аяқтап, 2012 жылы Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер университетінің эстрадалық өнер саласы бойынша магистр дәрежесін алған. Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, құрмет орденінің егері.